Талдықорғаннан оқыс хабар жетті. Құрылыс басында жүрген 5 жұмысшы 5-ші қабаттан құлап кеткен. Ғимараттың сыртын әрлеп жатқан құрылысшылардың екеуі сол жерде жан тапсырып, 3 адам жарақат алыпты. Қайғылы жағдайдың себебін анықтау үшін тергеу шаралары басталып кетті. Құрылыс компаниясы қайтыс болғандардың отбасына 1 миллион теңгеден, ал жарақат алғандардың әрқайсына 300 мың теңгеден жәрдемақы беретіндіктерін мәлімдеді. Аман қалған 3 азамат қазір облыстық ауруханада жатыр. Жағдайлары ауыр, бірақ тұрақты, дейді дәрігерлер. Это была бригада отделочников. Бұлар әрлеушілер бригадасының адамдары, құрылыстың сыртқы жұмыстарында жүрген, бригадердің өзі де олармен бірге болған, аспалы көпірдің қалай құлап кеткенін ешкім білмейді. Бәрі тергеу барысында анықталады.